Cennetçe rakan bize köptüğün nimetler var. Bırak hor kızsız cennet kazık var. Cennetteki hor kızlar Allah Resulü'nde uçarak koyan Yeşkanday çındartın, Yeşkanday adamlardın kolu tiğmegen. Sonday tek kızlarda Allah Resulü'nde uçarak koyan. O kızlardın, o hor kızlardın özünün küyün kükkenin son çalıkta her bir aykan bir sözüne olsun kası kelmey tek kana ləbbəy ləbbəy de cevap veretir sonda Salih Halı hor kızlarda Allah'ta güzel düşün cevap olan hadis masa girerdi sonda cennettağı hor kızlar Kürgen bir günü cennetin yesigi açılgan kezde hor kızlar özlerinin üyinin şığa degen menin cubayım kedimegen menin cubayım kedimegen de cennette hor kızlar balkon üyinin üyinin üstündeki balkonga şığıp özlerin cubayım kütüp atkan kezde bırak cennetin yesigi açılgan kezde o cedden eşkanı adamın kürgen kürmeydigen sözü hor kızlar sorayken Ey Ridvan, Ridvan degen cennette baskaratın perişte. Bizim cubayımız kayda, bizim cubaylarımız kayda. Dep Ridvan perişesi sırayın bize, eğer kıymet günü basılgan yok de yol bırakın. Sonra hor kızı, onda cennetin yesigi niye aşıldı? Dep sırayın bize Ridvan perişesi, kazır Ramazan ayı geldi. Ramazan ayında bireyimiz Payonsu Hadis Masiyle'de Ramazan ayı kerengizde cennetin 8 yesigi aşıladı tozaktan yesiklere çabıladı degen Sol Ramazan ayı kerengizde hor kızlardın özünün cubayın asa kütüretini sodan egen karanızlar İlkünü adam balası biz Hadis Masiyle'de Mümin adam özünün cennetteki özünün üyini bargan kezde arnaya sol Müslüman üçün cennette kanday yerler bar yekenin kürsetetini arnayı peşler bulat. Mesela bir kalaga konakka varsanız sizge bir canhanınız mesela Aslan'a barmağın bolsanız yeri Almat'a birincilik kelgen bolsanız Almayın tuğsanlarınız Almat'tan anda yer var. Bunda yer var deyip sizde kıldartıp, kürsetip, sonday jaksı jer, jaksı jerlerge alıp barıp, kişine kuandıraktı. Cennette de sonday perişeler var deyip, adam balası kırıngızı, onun cenninde jürüp, cennette kanday Allah Tıranın ruhu için jaratkan nimetler var ekenin, arnayı kürsetip jürüp perişeler var deydi. Cennede Cennetteki en mıhtı mıhtı misalga kazırı aytsak neşe türlü ahiret doktorlar var ama üyeler soğukan kese neşe türlü bölmelerimen əsen deyip soğatın adamlar var kazı onları dursa Cennette de sizden üyinizde arnayı əsen deyitin arnayı özünün remontun jasap beretin peşlerde bolat deydi Cennette siz için arnayı tağam dayındaydın, arnayı suçlar dayındaydın, perişteler bulat deydi. Yani mümin Müslüman için arnayı kızmet kalatın perişteler bulat cennette. Hadis masayla da adam balası cennette en birinci cennetin tağamı ol kittin bağırı deydi. Cennette adam balası en birinci Kittin tağamı, kittin bağırı deyip. Tağımlarımız edip, nege kittin bağırını birinci verip deyip. Ütkene kittin bağırında delikat ister köp boladıken. Baska da tağamlarga nau abet edip deyip o yana olay. Sonu aşahtın arnayı delikat ister boladıken kittin bağırına deyip. Son, müezinin anında sol kittin bağırını alıp kereyinize. Mınau ne deyip sırağınızı olsunday. Cennetteki en birçe beretin tağımdan biri. Odan kiyin o mümin Müslüman için perişler
арнайы жаннаттагы сондай буйбул дейди го казыркы айтканда бухалар. Бухаларды арнайы бисмиллахмен айтып оны союп негизинен жаннатта өлүм жок дейт. Бирок ол бухалардын союумен онун калган сүйөктөрүн алып кайтып сондай бухалар жаратып коет, жаратып коет дейт. Карыңыздар дейт. Ол бухалар өздері жәннаттың қазіргі өмірдің мысалы бұқаларынан өмірдің шөбінен қоректенген болса жәннаттағы бұқалардың өзі ол жәннаттың шөбімен қоректенеді дейді. Ал жәннаттың шөбінде неше түрлі дәрумендер бар дейді. Қараңыздар, енді бұл біз айта берсек көзге елестетсек те қалай ойласақ та ол біздің ақымызға да сыймайтын нәрсе. Енді сондай хадис маса келеді, сондай жәннаттағы мүмін мұсылмандардың үйлері жайлы баяндалған, жәннаттағы сондай ең үлкен базар жайлы баяндалған, сондай базарлар болады дейді. Жәннатта ол әрбір жұма сайын үйіндегі отағасы, яғни үйдегі ер кісі ол жәннаттың рахатында жүрген кезінде адамдардың барлығы бір жерге бара жатқанын көреді дейді. Басқа мүмін бауырларынан қайға бара жатсыңдар деген кезде мына жақта бір базар бар екен, сол базарға бара жатырмыз, жәннаттағы базарға. Олар да сол мүмін мұсылмандар базар болса онда базарға мен де барып қайтайын деп базарға барса, ол базардан біз аңсаған арнайы өмірімізде үнемі есімі аталып кеткен Али радиаллаһу анху, Омар радиаллаһу анху, Абубакар радиаллаһу анху, басқа да пайғамбарымыздың артынан ерген мұхаджирлер, ансарлар, басқа да пайғамбарлар, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам, басқа да пайғамбарлармен кездеседі дейді. Әрбір пайғамбарлармен кездескен кезде олармен ассаламу алейкум деп қол алысып, иық тіресіп амандасқан кезде білеміз, пайғамбарлардың жәннаттағы иістері өте ерекше болады дейді. Әрбір мүмін мұсылмандар пайғамбарлармен амандасқан кезде солардың иістері сізге өтетін болады дейді. Қараңыздар, жәннатқа сондай базарға барып келген кезде адамның өзінің түр әлпеттерін өзгертетін арнайы дүкендер болады дейді. Қараңыздар, сол жәннатта базарға барып келгеннен кейін үйіне келген кезде әйел айтады дейді, отағасы, сіз кешегі күнге қарағанда бүгін өте сұлу болып келіпсіз деп мақтайды дейді. Сонда Аллах тағала күйеуі қандай сұлу болса да әйелін де одан да артық қылып сұлу қылып қояды дейді. Сонда отағасы тұрып, сіз де сондай сұлу болып келіпсіз деп бір бірдің сондай салихалы сөздер айтатын болады дейді. Білеміз енді өмірді шынайы күйеуіне итаат қылған, күйеуіне бағынған, айтқан нәрсесінен болжатпай орындап, тыйыл деген нәрсесін тыйылып, істе деген нәрсесін істеп, болжатпай күйеуін разылаған сондай мүмін әйелдер жәннатқа кірген кезде, жәннаттың хор қыздарына қараған кезде олардан 70 есе артық сұлу болады деген. Қараңыздар, енді жәннаттағы хор қыздар жайлы айтатын болсақ, ол жайлы хадистерде келеді, ол жайлы Құран аяттарда келеді. Жәннатта хадис маса келеді, жәннатта сондай бір хор қызы келтіреді. Күйеулері бұйырған кезде ол бұйрығын істеп жүреді, қашан ол бұйрығын өзі тоқтатпайынша дейді. Егер сіз өзіңіздің берілген хор қызыңызға бір нәрсе бұйырып тұрсаңыз, сіз ол істей береді, қашан сіз оны тоқтатпайынша. Сол нәрсені істей береді дейді. Аллах тағала олардан сондай қылып жаратып қойған. Қараңыздар, хадис маса келеді, жәннаттағы хор қыздар дейді, өздерінің өмірдегі жұбайларын сағынған соншалықты Раббысына дұға қылады дейді. Раббысына дұға қылады дейді, я Раббым, маған осы өмірдегі жұбайымды маған бір көрсетші, көрейінші, енді қатты сағынғаннан ғой. Раббысы ол хор қыздың дұғасын қабыл қылады дейді.
Rabısı oğan ерекше bir жерде өзінің өмірдегі жұбайын көрсеткен кезде оның жұбайы мына өмірде осындай суық күнде мұздай суға түнде тағаншыққа тұрып дәретін алып алған сулары сақалынан тамшылаған бейнесін түнде намаз отырған бейнесін күндіз оразада сондай өмірде шынайы құлшылық қылып жүрген көрген кезде ол хор қыз туралы дейді. Сонда хор қыз раббысына дұға қылып бер атып мына жұбайымды қинамашы, өмірдегі істерін жеңіл қылшы деп арнайы жұбайы үшін дұға қылады дейді. Я раббым, бұл жұбайымның үйін көрсетші маған, үйін көрейінші деп. Сол кезде арабысы үйінің үстіндегі тұрған шатыр дейді ғой, енді шатырын ашқызған күйінде үйінің ішін көрсетеді дейді. Яғни оның жұбайының үйін көрген кезде арнайы нелерді көреді дейді, жастықтарды дейді. Ол жастықтар көрген кезде мына кісілерде де бізде бар жастықтар, бұларда да бар екен ғой деген сөз айтады дейді. Қараңыздар дейді, қараңыздар. Сол кезде дейді үйіндегі әйелі дейді күйеуіне сондай зекіп ұрсыватқанын көрген кезде, айқайлаватқанын көрген кезде, сол кезде ана хадис мәсіл келеді ғой, егер де әйел кісі күйеуіне бағынбай оған зекіп сөйлеп оған қарсы тұрып ұрсыватқанын көрген кезде хор қыздардың айтатын сөзі, ол сенің қасыңда уақытша ғана, ол бізге оралады, оны қинамағын деп сондай қарғыс сөздерін айтады дейді. Қараңыздар, иншалла алла тағала баршамызға сондай жәннатты нәсіп қылсын. Жәннаттың арнайы дәрежелері бар. Жәннатқа кірген адамдар иншалла әрбір дәрежесінде, мысалға жердегі адамдар аспандағы жұлдыздарды қалай көргендей, жәннаттың әрбір дәрежесінде бірінші жәннаттың адамдары екінші қабаттағы жәннаттың адамдарын жұлдыз құсап көреді дейді. Яғни жердегі адамдар аспандағы жұлдызды қалай көргендей, бірінші жәннаттағы адамдар екінші жәннаттағы адамдарды жұлдыз құсап көреді дейді. Екінші жәннаттағы адамдар үшінші қабаттағы жәннаттағы адамдарды жұлдыз құсап көреді. Солай қабат қабатынан сөйтіп кете береді екен. Жәннатта жаңағыдай сондай перше болады. Адамдарды, мен мұсылмандарды жәннаттың Аллах тағала ол үшін жаратқан нығметтерге арнайы алып барып сонымен таныстырып көрсетіп жүретін періштелер бар дейді. Ол адамдарды жәннаттың сондай бір бақшаларына алып барады. Ол бақшаларында, жәннаттың бақшаларында сондай жеміс жидектер болады. Бір талдың жеміс жидегінде екінші талда ондай қайталанбайды дейді. Бір талда бар бір түсті алма болса, екінші түсті оны алма таппайсың дейді. Қараңыздар, әр түсті болады дейді. Ол алма, адам баласы, мен адам мынандай алманы біз өмірде жеген едік деп айтса дейді періштелер, бұл жәннатта алма мынау жер бетіндегі алмаға ұқсағанымен дәм жағынан бөлек дейді. Өйткені жәннаттағы жемісті жеген кезде адамның бүкіл денесі мынау шашының ұшына дейін, яғни бүкіл жері ол жемістің дәмін татады екен. Біз білеміз, иә, жәннатта жоқ нәрселер бар. Негізі біз жәннатта бүкіл нәрсе бар деп айтамыз ғой, бірақ жәннатта да жоқ нәрселер бар екен. Жәннатта жоқ нәрселер бар. Қандай нәрселер? Олар жәннатта ауру жоқ, жәннатта өлім жоқ, жәннатта асқазан ауруы, көз ауруы, құлақ ауруы, язва, ижога дейтін нәрселер. Яғни адамдарға осыны зиян беретін нәрсе жоқ. Жәннатта қайғыру жоқ, жәннатта уайым жоқ. Қараңыздар, сондай адам баласы сондай тағамдарды жейді дейді. Ол тағамды қанша жесе де ол не тоймайды, не қарны ашпайды дейді. Ол қалағанша жей береді дейді. Біздің кішкентай балаларымыз шоколадты көп жесе, айтамыз ғой, көп жеріне тісің ауырады дейміз ғой. Жәннатта сіз қанша шоколад жесеңіз де
тісіңіз ауырмайды. Қанша тағам жесеңіз де, ас қазаныңыз ауырмайды. İnşallah Allah тара баршамызға осындай ең ұлы болған, ең өзінің ең ұлы нығметтер болған осындай жәннатқа кіруімізді баршамызға нәсіп болсын. Білеміз, жәннаттағы ең үлкен Allah'ın nimeti ol Rabbimizin didarını görü. Allah'tan başlamışsa Rabbimizin didarını görümüzü Allah'tan başlamışsa nasip olsun.